Құлданыпы жерасты мешті Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы Таушық селосынан 30 шақырым солтүстік батыс бағытта орналасқан. Қорым 1982 жылы жергілікті дәрежеде мемлекет қамқорлығына алынған. Зират орны және Сұлтан Өпі кесенесі тік қойылған ағаш сырықты шеңберлі қоршау түріндегі әулие Сұлтан Өпі қабірі бастап тұр. Жер асты мешіті зираты біршама қашықтықта солтүстік шығысқа қарай орналасқан. Сайдың баурайымен түбінде бабы жапырақ жатқан мойыл, жібек құрты, нарбуз, білдірген, таңқурай, майда картон, балаш шуасы, жалынгүл, тот әртүрлі шөптер мен бат тауықтың қалың бұталарына толы. Сонымен қатар сайдың мергел қабатан ағып жатқан бұлақтары өсімдіктердің қала өсуіне үлкен әсер етіп отыр. Сай өзіндік ерекшелігімен көптеген жануарлар мен әртүрлі құстардың да мекені. Мұнда тау ішкісі, қарсақ түлкі, қара кірпі, су қара құсы, ала торайлар да кездеседі. Сайдың жоғарғы ұшпаларынан тас дәуірінің адамдарының мекендеген іздері бірнеше қауымдар мен бекіністерді кездестіруге болады. Сайдың тереңдеу жерлеріне ежелгі қоныс орындары да бар. Сайдың үстінен 3 шақырым қашықтықта теңіз жағалауының ғажайып панорамасын тамашалауға да болады. Сұлтан Өпі құдығы жардан 6 метр жерден ойып салынған жарты аралдағы ең тұщы, ең дәмді, ішуге жарамды таза су. Құдық тереңдігі 10-12 метр. 1870 жылы Лама кен жазбаларында Сұлтан Өпі бұлағы айтылады. Бірақ құдықтар туралы мәліметтер жоқ. Тарихи деректер аңыз әңгімелерге сүйенсек, Сұлтан Өпі адамзатты су апатынан құтқарушы. Адамдар Сұлтан Өпіні сақтай көр су апатын деп жалбарынған. Әкесінің міндетті намазын оқу үшін Мекеге бармас үшін қақпаны әкеліп берген. Өлген жануарды тері мен сүйектен қайтадан тірілткен. Сұлтан Өпі жерасты мешіт салған адам Хайрулла есімді сопы. Енді бір деректерде Сүлеймен Бахырғани баласы Сұлтан Өпінің кереметтілігі өзінен асып түспейтінін байқағаннан кейін «Балам, екі қошқардың басы бір қазанға сыймас» деген. Бірде құрбан айт мерекесіне хакім атаның мүдейіктері жиналған 10 өгіз сойып келесі күні Сұлтан Өпіге ештеңе қалдырмастан жеп қойған. Жалпы әкесінің баласына әркез сенбестік білдіріп сын көзбен қараған үшін ренжіп әке шешесіне қоштаспаған. Көрінбей кеткен жайында жазылады. Хакім ата жоқ болып кеткен ұлын ұзақ іздейді, бірақ таба алмайды. Мұны естіген Қожа Ахмет баласына дөреге қараған хакім атаға ренжіп, сенің қолыңнан мұлаңның үстінен 40 жыл бойы су ақтысам деп бата береді екен. Көп ұзамай Үргеніш, Амударя өзенінің өз бағытын өзгертіп, Бахырған қаласын қаратып, оның үстінен ағызады екен. Сұлтан Өпі жоқ болып кеткеннен кейін 100 жыл өткесін Маңғыстаудан ноғайлар көшіп жүрді. Осы күнге Сұлтан Өпі сайының маңында көп үйлер орналасып, соның бірінде бала оқытатын бір молда болыпты. Оның шәкірттері ішінде Хайрулла есімді, өзі асқақ, аурушаң бала бар еді. Оны мектепте молда, үйінде тумаластары сабап ұрлық беретін болған. Бірге оқыған жолдастары да күн көрсетпейтін, бір сөзбен айтқанда өмірдегі бар қиындықты көріп жүрген бір мүсәпір еді. Мұндай қайғыға шыдамай, ол бір күні дала кезіп кетіп, бұл өмірде енді менің көрер қарақатым жоқ қой деп, ойлап өзіне қол жұмсағысы келеді. Ұзақ жүрістен шаршаған, ол бір тастың үстіне келіп отырады. Ұйықтап жатқанда оған бейіл бір тәріс адам түсіне еніп, «Жылама, ұлым, аузыңды аш» деді. Хайрулла оның айтқанын істейді. Бейтаныс адам оның аузынан түкіреді, сол бойда оған ақыл мен білім енеді. Бейтаныс оған, «Ұйқыңнан тұр, шырағым, осы даламен жүре бер. Жолыңнан тас үстінде отырған бүркітті көресің. Сол жерде мешіт сал» деді. «Мен әлсізбін, орнымнан тұра алмаймын. Бір тасты көтеруге қолымнан келмейді ғой» деген Хайрулла әлгі бейтанысқа. «Мен Сұлтан Өпімін. Тасты көтерерде, о, Сұлтан Өпі десең болды. Содан кейін керек жеріңе қоя бересің» деді де көзден ғайып болады. Ұйқысынан оянған Хайрулла оның айтқанымен дала кезіп жүре береді. Көп ұзамай бүркітті көреді. Ол жақындағанда бүркіт «О, Сұлтан Өпі» деді де ұшып кетеді. Жерді жақсылап белгілеп алған Хайрулла өзінің ұстазына қайтып келеді. Оның сабақта қойып көптеген көрінбей кеткен ренжіген ұстазы қолынан кітап беріп оқы дейді. Хайрулла ешқандай қиындықсыз оқиды. Оған таң қалған молда тағы да бұрын болмаған жаңа кітаптың жеті бетіндегі сұрақты қояды.
бір рет көз жүгіртіп, өткен шәкірті әлгі сұрақтарға ғалымның жауап бергендей қылып қайтарады. Осыдан кейін көп ұзамай баяғы бүркіт көрген жеріне мешіт салады да сұпы атағын алады.